Аллаға шүкір деймін ғой мен. Мысалы, мені қазір 52 жыл болды. Сол Құранның астары маған төрт рет ашылды. Астар. Өз Құранның ғылымы құпия. Ғылымы ол Құранның астарында. Мысалы, қарилар бірінші қабатын жаттап алса, ар жағында 6 қабат тұрады деген. Ол 6 қабаты Құранның жа имани ғылымы екен, имани ғылымы. Ол имани ғылымы молекула, атом, ядро, фотон, лептон, адрон осы 6 элементтен байланыста тұр. Енді маған ақшылған, көрдіңіздер ма? Бұл 6 элемент 6 тақта қайда отырады екен. Міне осы таңбалардың бәрі түскен кезде, енді сол жағы алтау ала болса, оны қазақтың мақалында алтау ала болса, ауызда кетеді дейді. Алты ала деген, алты ала деген мінге жағы біз сол алтын нәрсе біздің аузымыздан кетсе, жаңағы молекул болды, біздің сөзімізде қуат жоқ. Пәтуа жоқ, ол сіздің сөзің жетпейтін барға. Сіздің сөзіңізде қуат жоқ. Мен қазір қоғам осындай жағдайда жүр. Ал егер анау алтауы кірген кезде, жаңа адамның денесінде углеродты, анау алтын нәрсе бірден алмазға айналып жібереді екен. Ал ол деген не? Ол деген сіз шабыт күшке боласыз. Қуатқа ие боласыз. Жасампаздық, жаңашылдық қасиеттерге боласыз. Жүресіз, жа творчествойды ғой сіз. Таңертең кешкен творчество жасай аласыз. Міне сондықтан қазір мынау мектептерге болсын, жалпы өнер саласында болсын, медицинаға болсын, жаңа бір сондай ілімдер қазір келіп жатыр. Оны жеке алдын бар қабылдап жатыр. Енді болашақта мен ойлаймын, бұның барлығы бір бірлікке келіп, әлгі ноосфера дейді ғой, ноосфера деген жаңағы бөлінбейтін ғылым екен ғой, бөлінбейтін ғылым. Ол 21-ші ғасырда сол бөлінбейтін ғылымның бір жаңағы өзі ұшқындары қазір келіп жатыр. Қазір әрбір адамда бір қасиет оянып отыр ғой. Әрбір адамда қазір табиғатқа деген, өмірге деген, болашаққа деген бір сенім пайда болып жатыр, ішкі дүние оянып жатыр деген сияқты. Қазір енді мінекей Димаш Құдайберген қазір өзінің жаңағы дауысыменен бүкіл дүниежүзін селкеткізді. Мынау мен де шетелде талай жерде болдым ғой, сонда выставка жасаған кезде барлық жерде таң қалады да. Сонда жаңағы пайғамбарым Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан. Неге таң қалады? Жаңағы мен выставкама келген кезде суретіңізге таң қалады. Жаңа таңбаларға да. Таң қалған соншалықты көздерінен жас парлайды, мәселен. Әсіресе Ресейде алты қалада болдым, Швейцарияда сондай болды, Германияда. Шетелде жаңағы көздерінен жас ағып қарайды, таң қалады, мәселен де. Сонда маған анау хадис есіме түсіп, Мұхаммед пайғамбарымыз бір көңілденіп отырған кезде сахабаларына айтады. Болашақта бір таң қалдыратындар болады дейді. Олар кімдер дейді? Сонда жаңа сахабалар, біреулері періштелер дейді, жоқ, періштелердің өзінің қызметі бар дейді. Пайғамбарлар дейді, жоқ, пайғамбарлардың өзінің қызметі бар дейді. Алла беріп қойған, ашып қойған. Сахабалар дейді, жоқ дейді, ешқайсы айта алмайды. Сонда айтады, болашақта біреулер болады дейді, бір халық болады дейді. Халық таң қалдыратын халық болады. Халық. Көрдің ба? Сол халық қазақ қой. Таң қалдыратын халық болады дейді. Мен сол ылғи мен қанша мемлекетте болдым, аналардың бәрі таң қалып жатқан кезде, мысалы қазір мен Димашқа да таң қалып жатырмын. Таң қалып жатыр. Таң қалып жатыр. Қазір Димаштың жағы айтып жатқан өлеңдері адамдар емдейді деп, уже қазір бұлар уже дүниежүзінен осы нәрсені айтып жатыр ғой. Ал мен мына суреттің адам денсаулығына әсер ететіндігін міне 32 жыл болды айтып жатқанмын. 33 жыл болды. Мәселен? Бірақ. Қанша ит үрсе де көш жүреді дейді. Мәселен де, сіз жаңағы осы жасап жатқан дүниелердің Алладан келіп жатқанына көзің жеткен кезде, сізді қанша қинаса да, сізге қанша сыртыңыздан айтса да, сіз тоқтамайсыз. Өйткені шындық дейді, ол қылыштың жүзінен де өткір дейді. Бұрында ба? Шындық ол әр уақытта жеңіп шығады. Мен Аллаға шүкір келіп жатырмыз. Енді Кипрдан алып келген жұмысыңыз, жұмыс жасап жатырсыз да осы? Осы туралы? Иә, Кипрда жалпы мынау ғарыштық сана деңгейінде маған сол мына бір жұмыс ашылды. Бұл жерде мынау ортасында шаңырақ, әлі бұл біткен жоқ толық. Сосын шаңырақтың айналасында төрт негіздің киесімен, бар нәрсенің иесімен киесі бар. Оттың да, судың да, жердің де, ауаның да. Мынау менің көзім жеткенде қазір,
шындыққа. Мынау бүкіл адамзатта қазір тазару процесі жүріп жатыр ғой. Тазару процесі де. Мысалы, намаз оқу үшін алдымен жуынасың ғой. Осы тазару процесі төрт негіз арқылы жүреді екен. От, от арқылы, су арқылы, жер арқылы, ауа арқылы. Осы төртеуінің құпиясын адам кірсе, бұл адамның тәні қалыптасады, физики теласы қалыптасады, жаны тазарады, рухы кемелденеді. Сол кезде барып, әлгі төртеуі түгел болса, төбеден түседі, төбеден не түседі? Алланың рахымы түседі екен. Ал Алланың рахымы сіздің төртінші телаңыз ашады екен. Ол не төртінші тела? Бірінші телаңыз сіздің мына физикалық дене, екіншіңіз жан, үшіншіңіз рух, төртінші бұл астральды тела, астральды дене. Қазақ бұны астарлы сөз дейді. Көрсер ма? Сонда қазақтың сөзі астральный тела деген. Дүние жүзінде бұл астральный тела деп аталады. Міне сол төртінші дене ашылған кезде, ол сіздің айналаңызда шар пайда болады. Көзге көрінбейтінде. Сол ноосфера деген Вернадский. Сол көзге көрінбейтін шар, сіз қай жерге кірмеңіз, сол жерде ол өзінің қызметін атқарып береді. Не атқарады? Ана жердегі бөлмедегі энергия. Қара дүниенің бәрін сыртқа қарай айдайды, болмаса ағартып жібереді. Көрдіңіздер ме? Сондықтан мінекей адамзат осында бір құдіретке келеді. Ол қай жерге бармасын, адам әлгі қазақ айтады ғой, бата берген кезде жүрген жеріңе. Өрісі ғой қазақша айтқанда. Жүрген жеріңе гүл шықсын дейді. Көрдіңіз ба? Тойыз, сен қай жерге кірме, сенің денеңдегі жағы энергия, қуат энергиясы, ол сол ортаны тазарта береді. Орта тазарған сайын адамды тазарады. Біз сол нәрсеге келе жатырмыз. Мәселен, міне қазір періштелер өмірге келіп жатыр, жас. Міне солар қазір ғарыштық санамен туылып жатыр. Оларда уже код, уже Алламен бірігіп туылып жатыр қазір балдар. Аларда балдардан шыққан иістер деген, ана балдардан шыққан қуат энергиясы деген қазір керемет. Сондықтан мінекей солар қазір, әлгі Алла айтады ғой, бір адам тазарса, бәрі тазарады дейді. Бір әулеттен біреу тазарса, бүкіл әулет тазарып кетеді. Міне сондай уақытқа біз келдік қазір. Сондықтан Аллаға шүкір деу керек. Сондай сол ғарыштық сана деңгейіндегі мынау қазақтың мақал мәтелдері бар ғой. Соған байланысты жұмыстар шықты. Төртеуі түгел болса төбедегі түседі, алтауы ала болса ауыздағы кетеді, сегізі қырлы бір сырлы деген осындай мақалдарға сол таңбалар түсіп жатыр. Енді сол осы мақалдардың барлығы Құрандағы сүрелермен байланысты тұр. Мына төртеуі түгел болса төбедегі түседі, жаңа төртінші сүре Ан-Ниса сүресі, алтауы ала болса ауыздағы кетеді деген жаңағы Ән-Ғам сүресі, Мақұл деген сүре, сегіз қырлы бір сырлы деген Әл-Анфаль деген сегізінші сүре мәселен. Сол сияқты ол біздің ата-бабаларымыз біздің ерамызға дейінгі 5-ші ғасырда шындыққа кірген ғой, шындыққа кіріп, мынау жаңа алтыннан жаңа заттар жасады ғой. Әлі оны мына ғылым әлі игере алмай жатыр. Ғылым игере алмай жатыр. Ғылым маған игере алмай жатыр. Мен енді біраз мынау біраз дүние маған ашылғаннан кейін жаңа заттар туралы біраз енді нәрселер жазып жатырмын. Ол енді өзінің бар нәрсенің уақыты бар ғой. Қазір енді астрономмен сол кім үйренемін десе, сол адамдарға мынау сал өнер деген әдістемен үйретіп жатырмын ғой. Мысалы, кез келген адамның ішінде сұлулық бар. Сұлулықта Алла сұлу дейді, ол сұлулық жақсы көреді дейді. Сен ана ішіндегі сұлулықты аштың ба, болды. Сен күнде өлең жазасың, кітап жазасың, сурет саласың, адамзатқа деген пайдалы заттар істейсің. Ал ол сұлулықты ашпайынша сен жердің бетінде адасып жүресің. Қазір адамзат осы емен осы деңгейде жүр, қалай ашылам деп. Сондықтан қазір ашылып жатқан адамдар көп. Жүздер адамдар ашылып жатыр қазір. Қазақ айтады, мың жол бар, адамзатты адастырар дейді. Мың жол бар. Мың жол бар дейді, адамзатты адастырар дейді. Бір жол бар, ақиқатқа жалғастырар дейді. Адам адаспаса, ақиқатқа келе алмайды. Ал осы жерде бір сұрақ. Қазір біз қоғам қандай деңгейдеміз? Қалай ойлайсыз? Енді қоғам қазір мынау 21-ші ғасыр, мәселен, бұл жаңағы
21 сүре Құранда пайғамбарлар деген сүре. Алла Тағалам айтады, мен дейді, ғасырлардың тоғысында дейді. Көрдіңіз бе? Біз 20-ші ғасырдан 21-ге өтіп жатырмыз ғой. Сосын мың жылдықтың тоғысында дейді. Көрдіңіз бе? Екінші мың жылдықтан үшінші мың жылдыққа өтіп жатырмыз. Мен жаңа білім, ілім қылының бетін ашамын дейді. Көрдіңіз бе? Міне сондықтан қазір қоғамда, билікте болсын, адамдардың арасында болсын, осы үш нәрсе жүріп жатыр. Білім, ілім, ғылым. Көрдіңіздер ме? Сондықтан 21-ші жыл, 2021 жыл, азан тек қалды ғой мүмкін. Сол пайғамбарлардың жылы, пайғамбарлардан бізге үш нәрсе берілген екен. Пайғамбарлардың сүннасы, пайғамбарлар несі, сен соны істеуің керек. Оның кейін пайғамбарлық жол, ол жаңағы умма, көрдің, сүйіктілер. Пайғамбарлардың сүйіктілері, сосын жаңа пайғамбарлық жол ол мұрагерлер. Сен творчество істеуің керек. Артыңда бір із қалдыруың керек. Көрдіңіздер ме? Мен адамзат қазір осыған келе жатыр. Осы деңгейге. Сондықтан қазір анау жаман, мынау жақсы деп бірдеңе айтуға болмайды. Өйткені әр жену дейміз біз. Әр адамда жену процесі жүріп жатыр. Әр адамда жаңару процесі жүріп жатыр. Әр адамда мен кіммін деген сұрақ. Құдай қаласа үмітші шайтан дейді ғой. Адам болғаннан кейін адам біз енді Аллаға жақынбыз ғой. Әрбір адам. Сол жаңа өзінің кім екенін білсе, Сократ айтады ғой, кто познает себя, истинно познает его дейді. Сондықтан адам өзінің кім екенін білсе, оның кейін еш уақытта қателік жасамайды, ол жаңаға тура жолға түседі, сөйтіп адамзатқа көмектесуге келеді. Жақсы, аға, болашақта әлде сөйлерміз. Өткен деген сіздің сөзіңізді тыңдау, білу, сізбен кездесу, көп адамдар хабарласып маған сіздің телефоныңызды сұрап жатады. Неге сол адаммен тағы сұхбат жазбайсың ба деген сұрақтар туып жатады. Сондықтан Құдай қаласа әлде де сұхбатымызды жазармыз. Бүгінгіге қорытынды сөз айтып кетсеңіз аға. Бір тілегіңіз бола ма, батаңыз бола ма? Енді қорытынды сөз биыл 2019 жыл Құранда 19 сүре бұл Мариям сүресі. Сондықтан биылғы жылы Алла Тағаламның сүйген құлдары, Алла өзін өзін іздеп жүргендердің жолдарының ашылатын жылы. Биылғы жылда ол бітіп қалды ғой, бітіп келе жатыр. Сондықтан Алла Тағалам келесі жылы, 20-шы жылы Таха деген сүре, Таха деген. Таха деген енді 20 деген нәрсе, екіншісі 2 ол ғарыштық сана деген мағынаны білдіреді. Сондықтан мына 20-шы жылы жаңағы атты тағалайды ғой. Атқа тағы қаққан кезде аяғы таймайды. Сол сияқты адамдар да жаңағы өзінің қисық жолынан түсіп жолға бұрылатын жыл келесі жыл. Тағы сосын қарыстық саны ашылатын жыл келесі жыл. Сөйтіп 21-шы жылы уже пайғамбарлармен түйшік болады. Олар пайғамбарлардың бәрі жердің бетінде. Олар да Аллаға қызмет етіп жатыр. Ол энергия. Мысалда энергия. Ол өзі Алланың 99 тылсым атымен байланыста тұр. Оның кейін жаңағы айтып отырмын ғой, баяғыда жаңағы Мұхаммед пайғамбарымыз аямай бекіреп келген кезде 90-шы жылдар. Мен сонда айтқан кезде имамдар да сенбейтін. Ондай жоқ деп. Қазір енді имамдар да Құдайға шүкір дәрежелері көтеріліп қалды. Қазір олар да бұл нәрсені айтады қазір, иә, пайғамбарлар өзінің сүйікті құлдарына, адамдарына, Алланың сүйікті құлдарына келеді. Ол аянбап та келеді. Мәселен, қазір өзгеріс, глобалды өзгеріс болып жатыр ғой дүние жүзінде. Сондықтан Аллаға шүкір деу керек, болашақ жарқын болады, соған сену керек. Әмин, солай болсын. Иә, осы міне. Рахмет. Жақсы.